12 жасқа толған балаларға арналған. Шырап мемлекеттік реформалардың арқасында енді еңсесі түзеліп келе жатқан Шалғайдағы оңтүстік өлкенің ағайын үшін биылғы көктем жайсыз болды. Қардың нормадан асуы, күзде жаңбырдың көп болуы және күннің күрт жылынуы. Осы себепті бұндағы елді мекендерді су басты. Арқалық, Аманкелді, Жангелден аудандарында төтенше жағдай режимі жарияланды. Жағдай өңір басшысының тікелей бақылауында. Қорғаныс министрімен сөйлестім. Екі вертолетті сұрадым. Енді екі вертолет ұшып келіп, жаңағы сол бірде бір адам шықпаған екен. Қаламыз осы жерде. Жезқазғанға бармаймыз деп. Келсек, тек қана Арқалыққа ғана келеміз. Жарайды, соған да көніп отырмыз. Өйткені Арқалықта дозаправкамыз жоқ. Біз жаңағы сол Абай облысының әкімімен, Ұлытау облысының әкімімен де келіскен едік. Келген адамдарды бір сутка жатқызып, содан кейін пойызбен келесі күні Арқалыққа шейін жеткіземіз. Келем дегендерді. Өкінішке орай көнбей жатыр. Жарайды, Арқалыққа алып келеміз. Дозаправка болмаса да. Көзілеспес жылдамдықпен көтерілген судың биіктігі жұртты алаңдатты. Тасқан суды да тоқтату оңайға соқпады. Қорғаныс министрлігі жіберген тікұшақтар кей тұрғындарды Қазақстанның басқа қалаларына жеткізген. Қазіргі таңда Жезқазғанда екі дінің адамы кешегі таңертең қыстақтан шығарылған 3 адам, сосын жолдан қалған 18 адам. Сонда 21 адам Жезқазғанда тұр. Біздің тұрғындар екі діннің. Енді қазір екі діннен бері қатай ауысты нету керек енді. Арқалыққа олар өтініш білдіріп отыр ғой. Енді 15-20 адам болады шығар. Ауылдарда техникалар үздіксіз жұмыс істеуде. Республикалық жедел штабтың ұйымдастыруымен құтқару операциялары жүргізілді. Эвакуацияланған адамдар үшін арнайы орындар дайындалды. Екідін ауылының тұрғындары эвакуациядан бас тартып отыр. Мал мүліктерінен, үйлерінен алыстағысы, тастағысы келмейді. Қызыл Жұлдыз ауылының адамдары құтқарылды. Тек үш көлік батпаққа батып қалды. Арнайы техника көмектесіп жатыр. Сондықтан тікұшақты сол жаққа жіберу керек. Оңтүстік аудандардағы су тасқыны жағдайы әлі де күрделі. Құмар Ақсақаловтың төрағалығымен облыстық жедел штаб жұмысын жалғастыруда. Билік пен ауыл тұрғындарының алдында жануарларды азықпен қамтамасыз ету мәселесі тұр. Бұған дейін Арқалық қаласына Әулекөл ауданынан көмек жеткен болатын. Ұзынкөл, Сарыкөл және Наурызым аудандарынан қоса алғанда жалпы көлемі 45 тонна шөп пен 82,2 тонна астық жемі түсті. Алтынсарин ауданынан жемшөп тиеген 2 КАМАЗ жетті. Қостанай, Меңдіқара, Сарыкөл, Бейімбетмайлин аудандары да өз көмегін жолдауға дайын. Біз ауыл ғой, жаңа қызыл. Енді мәселесі біз алдағы жағдайын дейді. Өтетін оқиға өтті. Тіршілік. Тіршілік. Енді алдағы уақытта біз не істейміз, не қоямыз деген сұрақ болады. Жәрәден су тасуы басылды. Өзен арнасына орнына түсті. Енді біз үйімізге барамыз, барғанда не болады біз өзен? Өзені көріп тұрмыз, құрт тастап тастап қаштық. Сіздердің ойларыңыз не? Біз туралы. Мынау северный шағын орталығында дачныйда да бар осындай жағдайлар. Қазір арнайы комиссия құрылатын болады. Бірінші мал несі шығыны. Мал шығыны база ИСЖ-да малдарыңыздың нелер подтверждениесі болса, басы ешілді, допустим, сізде 100 қой, 10 жылқы, 50 сияқты сыйыр, соның бағасын бюджет арқылы өтеп беріледі. Мал шығыны ешқандай не жоқ, вопрос жоқ. Мүлік жаңағы бытовой техниканда онда паспорттары болса болды, енді болмаса көрсетесіздер, комиссия барып қарап, ол анда несін ақшасын өтеп береді. Енді үйді. Үйді тоже қазір ережесі бар, онда үйдінде оценкасын жасап, қазір ремонтына ма, несіне салуына, материалға ма қаражат берілуге қарастырылып жатыр несі, ережесі. Сол себептен
оны сіздер үкімет қалдырмайды сіздер жаңағы проблемамен. Енді бірлесе отырып, бәрін шешуге көмектесеміз. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметке, құзырлы мемлекеттік органдарға және облыс әкімдеріне бірқатар тапсырма берді. Су тасқынынан зардап шеккен адамдарға тиісті барлық көмек көрсетілсін. Бұл мақсатқа үкіметтің және әкімдіктердің резервін ғана емес, Қазақстан халқына қорының қаржысын да пайдалану керек. Осындай жауапты сәтте еліміздегі бизнес өкілдерін халыққа қол ұшын созуға шақырамын. Апаттан зардап шеккен азаматтарға және аймақтарға барынша қолдау көрсету керек. Бұл дәл қазіргі кезеңде баршаға ортақ міндет. Қарғын судан қатты шығынға ұшыраған батыс аймақтарда ірі кәсіпорындар көп. Самұрық-Қазына қорына қарасты компаниялар, жер қойнауын игерушілер бар. Олар халыққа жәрдем беріп, бүлінген инфрақұрылымды қалпына келтіруге атсалысады деп сенем. Мемлекеттік органдар барлық шараларға белсенді қатысуда. Шешімдер қабылданды. Жұмыс үйлестірілген түрде жүріп жатыр. Жедел штабта жұмыс істеп тұр. Қаз гидрометтің ақпаратына сай, бұндай су тасқыны оңтүстік өңірлерде ешқашанда болмаған. Оның әсері қыс бойы қардың мөлшері екі есе нормадан көп жауғаны және де түнгі плюс температурасы осыған алып келеді. Дегенмен де қажет ететін шаралар қабылданды. Топан сумен арпалысып жатқанда ауылдарда жарықта байланыста өшті. Желілер істен шықты. Жол қатынасы да уақытша тоқтатылды. Дегенмен де қазір бірнеше күн қатарынан хабар ала алмай отырған ауылдарда біртіндеп байланыста жарықта қалпына келтірілуде. В Амангельдинском районе. Амангельді ауданында оның орталығында байланыс операторларының жұмысы қалпына келтірілді. Ал Жангелді ауданында Торғайда Билайн, Теле2 операторлары қосылды. Актив және кейсел желісін тарататын боламыз. Зардап шеккен азаматтар арқалықта жатақханаға орналастырылды. Медициналық көмек көрсетілуде. Адам өміріне бей-жай қарамайтын қала тұрғындары да азық-түлік, киім-кешек жағынан барынша көмектесіп жатыр. Қайындың адамдары бізге кеп жаңа тамақтарын беріп, рахмет ол кісілер көптен көп жұмыртқасын, етін болса, сүтін, айранын бүкілін әкеп берді. Солармен тамақтанып сол жерде енді отырдық. Қиын болды әрине, баламен ыстық болды. Далаға шығамыз, баламен орап алып, ішке кіреміз қайтып. Сонымен түнгі бір жарымға дейін беліміз бәрі ауырды кәдімгідей. Сонымен бір жарым кезінде вертолет келді, вертолетке бардық, қалаға, қаладан күтіп алды, сол жерде үйімізге дейін апарып тастады. Үйдің полностью су алып кетті, бізді еші оны энергетик, жаңа ар жақ северный көшелерінің полный біздің үйден өтеді, сол полный үйді су басқаннан кейін бізге мынау әкімшіліктен. Родина ауылының специалисті Досхан деген жігіт бар, сосын Жандос деген әкім бар, сосын біздің өзіміздің арқалықтың әкім осы әпшаған жалдап хабарласып, осы таксимен үйді бала шағаны алып келді. Жалдама Торғай тасыда өзен гүрілдеп, судың ағыны қатты. Аудан азаматтары келіп топырақ ойып жатыр. Сын сағатта тілсіз жауды тоқтатуға бәрі күш салуда. Қол қусырып қарап жатқан ешкім жоқ. Бүгіннен бастап таңғы 7-ге текті Торғай өзен деңгейі 10 сантиметрге түсті. Жалдама өзені кешеден бастап тасуына байланысты. Қазір жағдайы 2 метрді құрап атыр. Жалпы қауіпті жағдай оны 2.45-ті құрайтын болатын. Кеше түнде өлшеген кезде 1.75 болды. Таңғы 7-де өлшеген қазір 2 метрді құрап тұр. Нақты қазіргі қауіп төндіретін ол біздің осы тасып жатқан жалдама өзені. Себебі бұл жерде Торғай өзені тасып, енді көргендей жалдама өзені Торғай өзеніне қосылып жатыр. Сол себепті кейбір жерлерге қауіп төндіруде. Негізінен елді мекен мен қыстақтарға осы ауылдың ойжақ шеттерінде тұрған жайылым жерлерде көбісі қыстақтарда нелерін тудырып жатыр жалпы қауіптерін. Бірақ көбісі елді мекендерден осы 2-3 күн бойы құтқару жұмыстар жүргізілді. Қайықпен арнайы сосын вертолетпен және де жол талғамайтын көліктермен
құтқару операция жүріп жатыр. Облыс әкімімен қатар ауыл тұрғындары қарғын сумен күрес басталғалы бері басы қасында жүрген жандарға ерекше алғысын білдірді. Қиын қыстау кезде бір жұдырықтай жұмылып, ауылдастарын қиындықта тастамаған азаматтар, волонтерлар көмегі әрқашанда мақтауға тұрарлық. Мен мынандай бірінші рет көрдім, мұндай апаттың бірінші рет болған. Мысалы арқалықты біз нетіп алып, біз волонтерлерді ұйымдастырамыз, оны білесіз. Өзіңіз де келіп, біздің Амангелдінің балаларымыз жүз тұрақта жұмысын көрсетіңіз, бұның ішінде жұмыс істемейтін өзінен керемет балалар бар, солар осы жан. Оның сыртында сыртта жүрген балалардың қазір ақша аударуын көрсеңіз, 500 000, 600 000, 1 000 000 теңгенің ақша аударып жатыр. Өңір басшысы топан судан зардап шеккен тұрғындармен кездесіп, хал жағдайларын білді. Қостанай қаласы және тағы да басқа аймақтардан келген гуманитарлық көмек бәріне теңдей бөлінеді. Ал келтірген залалдарды есептеу жұмыстары басталып та кетті. Бұл үшін арнайы комиссия құрылған. Документтердің бәрін алып шықтық қой сразу. Первый задание солай болды, құжаттарды алу керек деп. Енді үйлердің құжаттарын, қазынаның оригиналдарын бізге доверять етіп өздері беріп жатыр. Енді қалай свет подключится, сразу копировать етіп барлық документтерін. Алгоритм десе құрылды, сол бойынша жұмыс жасалатын болады. Уже задание тағат төсеуші уже. Тез арада жасап беру. Позавчера түнде бұл кісі жинап, срочно осы задание берді уже. Қазір процесі өре работа уже. Халық құтқармасын. Жақсы, түсінікті. Тұрғындармен кездесуден кейін Құмар Ақсақалов апаттың тағы да қайталануы мүмкін екенін ескертіп, алдын ала дайындық шараларын ұйымдастыру керек екенін жеткізді. Екінші орында болатын шығар, оны кім біледі, оны тағы да күшейтіп, подсыпка жасады. Жағдай дұрысталды қалпында деп отырмай, жаңағы сол бүткіл ана плотиналарды ауылдың шетінен бастап көтеріңдер жерді. Табиғаттың тосын мінезіне торғайлықтар да тап болды. Шеген, Ақшығанақ, Шұбалаң мен Байтұрсынұлы ауылдарына жол қозғалысы тоқтатылды. Су жүру қаупі бар жерлерге қапшықпен күл төселді. Көлғамыс ауылының жан жағы телегей теңіз. Үш күн болды, үш түн болды. Анау вертолетпен қыстақта отырған азаматтарды шығарып алып, біраз аралап жүрміз. Енді сәл кішкене су басылса, жолды дұрыстап, ауылға қарай жетесіңдер. Қазіргі күні жағдайды реттеуге барлық мемлекеттік ресурстар тартылды. Ешкім көмексіз қалмайды. Қазір енді бір жеті он күн су, яғни су әбден су, тұрған жерінде мысалы, екі сайдың ортасында ешқандай ақ кететін жер жоқ. Грейлердің құсын жауып алып тұрған бірнеше жер бар. Сосын жырып кеткенде жерлерін бар, жаңа байқатып вертолеттің ұшып жатқанда. Сондықтан ол бағытта мысалы мен техника дайындап жатқанмын, шамалы құрғағаннан кейін барып біртіндеп аттап өтіп берліптер жабамыз ғой. Ол бүгін ертең болатын түрі жоқ мысалы. Оны жаңа халықтың өзіне ескерттім. Ауылдың өзін үйлерге кіріп мазан алып жатқан жағдайда былай қарай жаңағыдай далаға шығып кететін де мүмкіндік бар мысалы Байтұрсын ауылына. Ақкөлдікі аздау, бірақ онда да бар. Халықпен жаңағы екі ауылдың да орталығына қонып, ақсақалы бар, жасы бар, барлығымен жаңағы тоқтап, сөйлесіп, неге келгенімізді түсіндіріп, сосын жаңағыдай неге звонок болып жатсыз жасап отырмын. Халықтан ешқандай біз ешқандай қазір қорқып отырғанымыз жоқ. Апаттың басты себебі бәрімізге мәлім. Толассыз жауған жауын шашын. Ылғалдың әсерінен топырақ суды сіңіріп үлгермей жатыр. Салдары осындай жағдайға алып келді. Ең негізгі мәселе адамның шығыны болмасын. Мүлігі сақталсын, малы сақталсын. Бұның барлығын алдын ала жаңағы сол талапты қойып, халыққа дұрыстап түсіндіріп, ЧС режимде жұмыс істеп жатырмыз. Сондықтан жаңағы сол жай ғана әңгімемен шектелмей, нақты істермен қабылданған шешімдермен біз бұл жағдайдан шығып кету керекпіз. Бізде қазір мынау өзен өте қауіпті. Сосын далада әлі қар көп. Бұның барлығы да сендерге келеді. Сондықтан уақытты созбай азаматтарды шығарындар, халықты шығарындар ертеректе. Жақсы. Сақтап қалу үшін. Понятно, біраз шықпаймын деп жүргендері біраз бар. Полиция қызметкерлері соған дұрыстап түсіндіріп жасандыр.
Соңғы мәліметтер бойынша су тасқынан кезінде 1276 адам құтқарылды, ал 1400 адам көшуден бас тартқан. Қырғын сумен күрес кезінде барлығы 1000-нан астам адам, еріктілер, полиция қызметкерлері, әскерилер жұмылдырылды. Жұмыс әлі жалғасады.